көрмеміз керек жердеміз. Бүгінгі қонақтарымыз студия төріне жайға сеніше таныс болыңыздар. Иә, бүгін бізде қонақта Түркістан облысы Шәмші Қалдаяқов атындағы филармонияның Сүгір атындағы қазақ ұлт аспаптарының өнерпаздары Дінмұхамед Сұлтан және Алима Нұржанбаева келіп отыр. Қош келдіңіздер дейміз. Иә, студиямызға әдемі бір көрік сыйладыңыздар, мереке сыйладыңыздар. Алғыс білдіреміз. Қалдарыңыз қалай, қалай жеттіңіздер? Жақсы, рахмет сіздерге көп-көп осындай эфирге шақырып бізді сұхбат алып жатқандарыңызға. Сіздерге де рахмет. Мынау кеше ғана байқау өтті, байқаудан екінші орын иеленіп қайттыңыздар. Сол туралы бастасақ, қандай байқау? Иә, осы біздің оңтүстік Түркістан облысындағы Созақ ауданындағы Күй құдіретті атты облыстық жас күйшілер байқауы өткен болатын. Жалпы бұл конкурс жайлы айта кететін болсақ, осы біздің өңіріміздегі күйшілерді дәріптеу, осы Созақ ауданындағы Сүгір атамыздың, Төлеген Момбековтың, генерал Асқаровтардың күйлерін дәріптеу мақсатында. Одан бөлек, оның арасында бізде қобыз номинациясы биыл еңіп отыр. Сол номинациясы бойынша да жас қобызшылар қатысқан болатын. Жалпы бұл конкурс біздің Шолақ қорған орталығында мың жылғы мәдениет үйінде өтті. Бізде осы конкурсқа төрағалық еткен осы Қазақстан еңбек сіңірген қайраткері профессор Жанғали Жүзбаев ағайымыз төрағалық етті. Одан бөлек Құндыз Қаламбаева апайымыз Әділғазыл қылды. Одан бөлек біздің филармонияның дирижері Шыңғыс Исаев ағайымыз да қатысқан болды. Төрағалық етті. Жалпы. Тамаша. Енді өздеріңіз екінші орын иелендіңіздер. Сіз домбыра аспабы бойынша, сіз қобыз аспабы бойынша. Иә, тамаша. Иә, бір керемет тандем болды, иә. Жаңа мен ойлап отырмын да, өзім биге қатысқанмын. Сонда би бір-бірінің жаңағы партнер дейміз ғой, сезіну керек. Сіздер де бір-бірінің көз қарастарынан байқауға болады. Екеуі бір-бірін сезініп тұрғандығын. Өте керемет болды, иә. Иә. Тамаша. Бүгін біз қобыз туралы айтып жатырмыз негізі бағдарлама басында. Жалпы мынау қандай қобыз, кішігірім таныстыра кетсеңіз, түріне қарасаң скрипкаға ұқсайды, иә? Иә, алдағы дайындаған сюжетте Изаттың айтуы бойынша бірнеше түрі бар екен қобыздың. Иә, бұл прима қобыз, бұдан басқа қыл қобыз, шаң қобыз, альт қобыз, нар қобыздар бар. Бұл 19-шы ғасырларда шыққан соңғы қобыз, Ахмет Жұбанов ойлап тапқан. Төрт шекті. Тамаша. Қашаннан бастап үйрендіңіз бұл қобызды? Мен қобыз 7 жасымнан бастап үйрендім. 7 жасыңыздан бастап. Өзімнің туған мамам, анам үйретті. Қобызға, иә. Ал өзіңіз қызыққан ба едіңіз сол кезде осы қобызға? Ол кезде кішкентай болдық қой. Қиындық тудырмады ма? Негізі қиын дейді қобыз үйрену. Кішкентай болғаннан кейін тез үйреніп кетесің ғой. Басында қиын болады ғой. Тамаша. Негізі осы екі аспапты да бізде қазақта келі деп жатады, иә? Домбыраны да, жаңағы қобызды да келігін сезінесіздер ме? Жалпы өздеріңізге енді әр адам жауапкершілік алынады ғой, иә? Бір жауапкершілікті сезінесіздер ме? Әлбетте, енді бұл аспап біздің қазақтың кәдімгі ұлттық аспабы есебінде. Бұны біз дәріптеп, мысалға мен өзім осы домбыра аспабын ойнағалы 15 жылдан бері ойнап келе жатырмыз. Жалпы бұның өзінің құндылығы, өзінің жауапкершілігі, күйді ойнау өзінің тәсілдері, иремдері, жалпы бұның бәрі тәжірибемен уақыт келетін дүниелер. Жалпы бұның күй ойнағанда адамның жаны демалады. Сол себепті күй қазақтың бір тұтас бір несі болып есептеледі деп ойлаймын өз басым. Ажырамас бөлігі секілді, иә. Дұрыс айтасыз. Енді тағы бір сауалым бар. Жаңағы Изатқа да айтып отырмын эфир басталмас бұрын. Өздерінің жаңағы тапқан бір хобби деп айтамыз ғой, мәселен аспаптар сіздерге хобби секілді ғой, мәселен, иә. Өздеріңіз жақсы көресіздер. Кейбір кезде жұмыстан шаршап кететін сәттеріңіз болады ма? Осыны шаршадым, болды, бұл аспапты көргім келмейді енді деген секілді. Болады ғой, иә, расымен айтыңыздаршы. Әлбетте болады, иә. Сол кезде қалай жеңесіздер өздеріңізді? Қалай жеңесіз? Бұл қобыз мен үшін адам сияқты да. Бұл да ренжіп қалады, ауырып қалады, екеуміз ұрысып қаламыз, бірақ соңында татуласамыз ғой. Мәссаған нәрсе кезде ойнаған кезде дауыс шықпай қалады, ренжіп, сондай ғой. Тамаша. Ал сіз? Мен өйтіп неге қуаттық ше? Қаза ұрысып, андай не қылып, аспапқа деген. Өйткені біз
bu aspapta öz basın, kişkinte gezimizin apamız kasımızda oynayıp, tında büyüstük de, kulağımıza sınırıp, sol sevip çar, janımızla jakın oğanı gelin. Ot basımızın bəri öz muzikant adamdır. Sol sevip çar, kulağımızla, janımızla jakın oğanı gelin. Bütüp, ne almaktık. Nabırat, köp emeklenip, dayındalığa talpınıp, sonunda hareketleri jasadık. Dayındalıp, ola. Тамаша. Қазір сіз жақында ғана енді осы филармонияға жұмысқа тұрдыңыз, иә? Иә. Жалпы мен өзім мына өзіміздің Оңтүстік Қазақстан саз колледжінде 4 жылдық білім алып, өзім ұстазым Арыспанбетов Батырхан ағайдан тәлім тәрбие алып, одан кейін 4 жыл тәмамдағаннан кейін Алматыдағы Құрманғазы атындағы Қазақ ұлттық консерваториясында Ысқақ Біләл Алпанұлының сыныбына түскен болатын. Соң классынан 4 жыл білім алып, осы O жақтан алған білімдерімізді осы оңтүстік өзіміздің өңірге, туып өскен өлкеге келіп, береріміз бар болғандықтан, осы үсті алдағы уақытта сахналарда барымызды осы оңтүстік өңірінде білімімізді көрсетіп, шындасақ деген алда жоспарларымыз бар. Ал өзіңіз 4 жылдан бері қызмет атқарып келесіз, осы Прима ауызбен. Жалпы мынау Қобыздың басқа аспаптардан бір артықшылығы бар, иә? Өзіңіз сезетін шығарсыз. Әр аспап өз ерекшелігімен болады ғой. Иә. Бірақ басқа аспаптардан бір ерекшелігін айтып берсеңіз. Бұны кейбір адамдар біле бермейді негізінде. Басқа аспаптардан ерекшелігі? Иә. Қобызбен ерекшелігі өз алдына. Иә. Прима қобыз, бұл қобыз көп адамдар біле бермейді, иә. Бәрі қобыз десең, қыл қобызды ойлайды сразу. Бұл төрт шекті қобыз, скрипкаға ұқсатылып жасатылған. Былай қарасаң, жеңіл, иә? Иә, жеңіл. Басқа қыл қобыздарға қарағанда жеңілдеу және ыңғайлы етіп жасалынған деп айтайықшы, иә? Негізінде түріне қарасам, расымен скрипка секілді. Жаңа айтып өттім ғой, мен тек үлкен қобыздарды көріп үйреніп қалғанбыз ғой негізі расымен бір жаңашылдық болып отыр маған өзіме де тамаша ал бұл қобыздың бағасы да бір шама иә негізінде қанша тұрады қобызыңыз қашаннан бері ұстап келе жатсыз бұл қобызды әр мастердің жұмысы әртүрлі тұрады иә демек ол шеберлерге де байланысты иә түсінікті бұл біздің оңтүстікте тапсырыспен алдыртасыздар ма әлде қалай арнайы филармония атынан беріледі ма сіздерге? Әркім өзіне тапсырыспен жасатады. Қазір бұл жасаған мастер бұл өмірде жоқ, өкінішке қарай. Өзі болмаса да осындай әдемі өздерінің тарихын қалдырып кетті деп айтсақ болады. Негізінде жаңағы Сүгір атындағы ұлттық аспаптар ансамбль деп жатырсыздар ғой, оркестрі. Қанша адам бар оркестрде? 45 адам. 45 адам. 45 адам, иә? Жақында Алматыға барып концерт беріп қайттыңыздар. Астанада болды. Астанада болды. Алматыда болды. Алматыда болды. Гастрольдік сапарға жиі шығасыздар демек. Ол жақтың көрермені қалай қарсы алды сіздердің? Ол жақтың көрермені әр қаланың көрермені әртүрлі қарсы алады. Астанадағы көрермендер әсіресе өте жылы қарсы алды. Басқаша бәрібір жанды дауыста болғандықтан халық сүйіп тыңдап соңында кеткісі келмей қалады ғой концертіңіз. Үлкен концертке алғаш рет филармония шықты дейді. Және де Шымкент қаласының филармониясы шықты, басқа филармониялар шықпаған десе де. Ол үлкен концерт қалай болды? Өте жоғары деңгейде өтті. Астана қаласында. Қанша күй орындадыңыздар, қандай күйлер? Күй емес, әндер, Шәмші атамыздың әндерін орындадық. Бәрібір де біздің оңтүстік өңірдің әншілері сияқты басқа қаладағы әншілер айта алмайды ғой. Өзінің туған жері болғаннан кейін. Сол себептен көрермендерге қатты ұнады деп ойлаймыз. Соңында сұрады ғой тағы да. Біз тағы да деп иә. Кәдімгі жанды әуен адамға бір күшті нәрсе береді сезімі. Сіз ол кезде бардыңыз ба? Жоқ, біз ол кезде Алматыда жүрдік па? Сіздер топ. Енді келдік бітіріп. Неліктен Шымкент қаласындағы филармонияны таңдадыңыз? Енді неліктен дейсіз ба? Өйткені осы біздің оңтүстіктегі біздің оркестр, енді жалғыз оркестр ғой. Филармония өзі Сүгір атындағы неше жылдан бері жұмыс жасап келе жатқан.
жана Дүмөхөмөт мырза өзү айтып өттү. Берер пайдам болгон соң, берерим болгон соң оңтүстүккө кайта оралдым деп. Осындай жигиттерден айналып кетесиң гой, э? Оңтүстүккө кайта оралган. Я, энди тагы бир сабагым бар. Бир күйдү жалпы үйрөнүүгө канча убакыттарыңыз кетет? Жалпы энди ул ар адамдын өзүнүн кабылдауына да байланышта. Үйрөнүүнө да байланышта көп нерсе сезинип алууда, ул да бар. Энди эң алгачкы жалпы домбыраны ставган кезде кичинде балдардан баштайбыз го. Сол кезде бир айдын ичинде мисалга ул бала домбыраны ставып колго алып, отуруу, постановка деген нерселер болот. Дыбысты калай басуу керек, оң колдун кагыстары калай кагылуу керек деген сыяктуу процесс жүрөт. Уже бир экинчи, үчүнчү айларда уже жайлап кичинде андерден, күйлөрдөн жайлап кулактарына сиңирип Onun arasında olsa nota jüyesi men, odan bölük mına kıymaklattık adistler men üreteyi bastaydı. Al ülkeyen kişilerge uje jeñitilgen tasilder bar özünün. Sandık jüyeler men, sonday tasilder men üretimge bolot, bir aydın içindede bir kişkente şağın gana ən küylerde üretimge bolot. Mesele nota bilmey dombra aspabın üretimge bolot mu? Nemese kobızda üretimge bolot mu? Nota bilmesen. Нота билмесе де, әрине болот. А, мисалға, сізге көрсетіп, нан. Деп отырып үйретіп, көру арқылы, есту арқылы, бұның бәрі құймақлақтық әдіске жатады. Көру арқылы сіз көріп отырасыз, сіз уже түсінген бастайсыз да. Сол сияқты одан да бөлек бізден сандық жүйе деген бағдарлама енген, тез үйрену тәсілдері, мысалға, 1, 2, 3 деген сияқты. Бірде үш рет қағаз деген сияқты, төртті төмен, жоғары деген қағыздармен тез үйрену тәсілдері қазір өте қарқынды дамып келе жатыр. Ол өйткені осы үлкен кісілер көбінесе үлкен кісілер бір күй тартсақ екен, бір ән тартсақ екен, бір марқайып демалсақ екен деп кішкене деген үлкен кісілердің сұранысы да бар. Сол себепті қазір өте жақсы дамып келе жатыр тез үйрету тәсілдері де, методика дейді ғой, үйрету тәсілдері. Өте қарқындап келе жатыр қазіргі таңда. Иә, қуанышты, иә, негізінде өте керемет екен. Енді тағы бір сауалым бар. Айтып отырсыз ғой жаңа, бір шабыттансам, өзімді марқайып қалсам деп үлкен кісілер келеді деп. Негізі домбыра аспабының адамға жаңағы ойнаған кезде, тартқан кезде адамға бір пайдасы бар ма? Әлбетте, бұл енді біздің өзіміздің кішкентайымыздан ұрпақтан ұрпаққа келіп жатқан аспаптың бірі ғой. Кәні тартқан кезде адамның жан дүниесі кәні тынышталады. Күй тыңдаған кезде мысалға Секен Тұрысбек ағамыздың күйлерін тыңдаған кезде көңіл толқыны ақ жауын деген сияқты халықтың құлағында жүрген күйлердің бірілері ғой сол кезде тыңдаған кезде жаның демалып бір ойың басқа жақтан бөлініп демалатын болады жұмыстан шаршап келесіз ғой сол кезде бір тыңдайтын болсаңыздар кәдімгідей ойың бәрі бөлек бір әлемге түсесіз ғой басқа бір әлемге саяхаттап қайтқандай иә Оның бәрі ол бөлек дүниелер. Шабыттан кеткен кезде тоқтай алмай қалу деген сияқты. Әлбетте. Ондай кездер қаншалықты жиі келіп тұрады? Көп бола бермейді ол кезде. Енді көрерменнің де қошеметі болады көбінесе. Көрермен шабыттандырып, қол шапалақ бізді өзі өнер адамға қол шапалақтаса арқасы қозып өнерін көрсетіп кете береді ғой өнер адамдар. Сол себепті содан да шығар көбінесе. Ал өзіңіз сізде? Иә, бір күй Бір туындыны орындаған кезде көз алдыңызға не елестетесіз? Әлде әр туынды әртүрлі ма? Иә, әр туынды әртүрлі. Біреу қуанышты, біреу қайғылы. Көз алдыңа елестетіп отырып, соны тыңдап отырған адамға өзің сезінсең ғана жеткізе аласың ол нәрсені. Иә, жүректен шыққан туынды жүрекке жетеді дейсіз ғой. Ал ең бірінші сол шыққан күйлердің тарихын біліп алатын шығарсыздар, иә? Иә, ең алдымен зерттеп сосын. А, былайша күйдің тарихын білмей ойнап беретін болса қалай болады ол кезде? Жеткізе ала ма адамның? Адамның бірінші барлық нәрсе өзі тарихтан басталады ғой. Мысалы, бекерден бекер ешқандай күй туындамайды кезінде. Бүкіл күйлердің өзінің тарихтары болады. Сол тарихымен ойнайтын болса, егер ол бала оны білетін болса, жеткізу уже басқаша болады. Көрерменге басқаша жеткізеді. Оны көрерменге айтып отырып жеткізетін болсаң ол да бөлек бір дүние болады ал былай келіп ойнай салған ол ойлаймын көрерменге де жетпейді өзі де дұрыс күйді түсіндіре алмайды деп ойлаймын иә тарта алмай қалады деп ойлаймын өз басым кішкене осы хабардар болу керек иә дұрыс айтасыз негізі иә осы тұста енді біз қонақ ретінде сіздерден бір күй сұрасақ ең алдымен бірінші тарихын сұрап алсақ қандай күй тартып бересіздер тарихы
Biz de Sugur atamızın Ağay Tök deyken küyünü oynayıp berek sizlerge. Ağay Tök. Onun tarihi ne de? Onun tarihi... Şimdi... Bay özümüz ne yapmadık, okumadık. Ya, andı, dejurni küyü olup kettiğim var mı sizlerge? Jaksı, ya. Tınlayak. Бизге берилген убакта өз мәресен шаткап тосса, көрөмөндөргө айтар сылас тилектериңиз болсо, мархаба сиз кезек өздөрүңүздө. Алема. Көрөмөндөргө, аттестерге. Бүгүнкү күндөрүңүзгө сааттык, ден соолуктарыңыз мыкты болсун, ауырмаңыздар, тек гана силерге шаармашылык табыстар тилейм. Тамаша. Ал өзүңүз. Сиздерге рахмат. Биринчиден чакырып, бизден сухбат алып, барыңыз менен бөлүшүп атырык, я? Bugün günlerinizde şimdi sertlik diyeyim sizlere de, şağırmaşlı tabislar diyeyim. Barışa Türkistan oblıslarına jalında selam aydık gün geled. Jene de bugün günlerinizde bayağıtığınızda sertlik. Yaşı günlerde yüzüze berik. Sizlere de rahmet bizge gelip altında. Vaktarınız bölüp bozunay, suhbat bergenderinizde alısımız şeksiz. Jumistarınızda tek sertlik diyeyim, şağırmaşlı tabis diyeyim. Ya, jeğinizde, jemizde günleriniz köp olsun diyeyim. Ya, odan da keremet, jeğinizde, bizden suyada sizden xeyde kuru nasip etsin.